Алда келе жаткан устаздар күнінде мұғалімдерге сыйлық жасамас бұрын жақсылап ойланып алғаныңыз жөн. Өйткені оқытушыны қуантам деп өзіңіз заң алдында жауапқа тартылуыңыз мүмкін. Бұрын мұғалімдерге 2 айлық есептік көрсеткішке жетпейтін, яғни 6000 теңгенің көлемінде сыйлық беруге рұқсат етілсе, қазір оған да тыйым салынған. Тіпті ұстаздарға қымбат гүл беруге де болмайды. Алайда ата-аналар балаларына білім беріп жүрген жандарға, алтын адамдарға сый құрмет көрсеткенде тұрған ештеңе жоқ деп есептейді. Бұл Қызылорда қаласындағы сыйлықтар сатылатын дүкен сатушылардың айтуынша, 1-ші қыркүйектен ұстаздар күні жақындағанда мұнда қарбалас басталады. Осы мерекелерде дүкен ішін мұғалімдеріне сыйлық іздеген оқушыларға, студенттерге толатынын айтады. Ал мұғалімдерге балаларының сыйлық бергенін құптайтын ата-аналар да көп. Олар балаларына білім беретін жандарға көңіл бөліп, кішігірім сый жасауға тыйым салмау керек дейді. Балдарға оқып білім үйретеді. Оның бәрі тәрбие. Көріп атқан. Сол рахмет есебінде берге болады деп ойлаймын. Балдарымыз оқытып жатыр, еңбек солардық қой. Қуанышты ма ол берге беріп бергенге? Болса соған бар жаттым сыйлыққа. Ал бірақ мерекеде еленіп шәкірттерінен сыйлық алуға кей ұстаздар қарсы екен. Қарсымын. Оқушылардың тарапынан мұғалімдердің сыйлық алуына, себебі оқушы әлі бала, ол ешқандай да қызмет жасамайды, ол ешқандай да табыс көзін таппайды, ол ата-анасына салмақ болуы мүмкін. Егер ұстазға берілетін сыйлықтың бағасы 6000 теңгеге жетпесе, онда бұл әкімшілік жауапкершілікпен қаралады. Алтын қымбат сыйлықтардың жазасы да қатал, ол қылмыстық іске жатады дейді Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіндегілер. Сыйлық алушыға 600 айлық есептік көрсеткіште, яғни 1 700 000 теңге, ал беруші 200 айлық есептік көрсеткіште 583 мың теңге айыппұл салынады. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информ бюро. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информ бюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.